Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Өнеркәсіптік азаматтық темірбетон конструкциялары пәні бойынша 5-ші лекция. Тақырыбы контур бойынша тірелген плиталы тұтас құймалы қырлы қабатаралық жабындардың конструкциялары. Бұл жерде 3 сұрақ қарастырамыз. Конструктивті жүйесін үйлестіру, плитаны арматуралау, 3-ші контур бойынша тірелген плитаны есептеу. Конструктивтік жүйесін үйлестіру. Мен анада алғашқы лекцияда айтып кеттіме, егер плита, темірбетонды плита, плитаның ұзындығы мен ені болады. Сол плитаның ұзындығы мен плитаның еніне қатынасы 2-ден жоғары болатын болса, ол қиылмаған плиталы арқалықты плита ретінде есептелінеді. Ал егер ол L ұзындық, L қысқа қатынасы 2-ден төмен болатын болса, онда ол контур бойынша тірелген плита деп есептелінеді. Біздің осы жағдайда L ұзындық, L қысқа қатынасы 1 немесе 1,5-ге тең болу керек. Қабатаралық жабының контур бойынша тірелген плитаны тұтас қырлы қабатаралық жабындарды ғимараттардың үлкен зал бөлмелерінде вестибюльдерінде жабу үшін қолданылады. Былай айтқанда, арасында ұстын қырлары болмайтын жерлерінде көбінесе пайдаланылады. Бұлардың жабындарды сәулеттік әдемі болу үшін көбінесе жасап шығарады. Плитаны қалай арматуралайды? Контур бойынша тірелген плитаны 2 бағытта жұмыс істейді деп және дәнекерленген торлармен арматуралайды. Плитаның арқалығында торлар төменгі аймақта жатады, ал тіректерді ол жоғарғы бөлігінде жатады. Аралығы 1,5 метрден жоғары болған плитаны, егер плитаның аралығы 1,5 метрден жоғары болған плитаны жеке арматуралау схемасы бойынша арматуралайды. Ал плитаның аралығы 2 бағытта жұмыстық стержендермен торлармен арматуралау жасалынады. Арматураны экономдау үшін бір торды тіректерге дейін жаяды, ал екінші торды тіректерге қойылады. Олардың арақашықтықтары 4-тен 1 L болмаса, несінде шеткі аймағында 8-ден 1 L-ға ғылып созып қойылады. Контур бойынша, мысалы, тірелген плитаны қалай есептеу керек жолы көрсетілген. Плитаны есептеу үшін біз 6 бұл жерде момент есептелінеді. Ортаңғы аралықта 2 момент есептелінеді. Жаңа X бағытында, Y бағытында. Дополнительный тағы, қосымша тағы әр контурында 4 контур болатын болса, 4 контурындағы моменттері есептелінеді. Бұл жерде моменттерді есептеу жолы көрсетілген. Соған қатысты сол моменттерді қабылдай алатын, оған қатысты арматуралау нелері, арматураның көлденең қима ауданын есептеу жолдары көрсетілген. Бұл жерде мысалы момент 1, 2, 3, 4 деп бөліп қойған. Соған сәйкесінше IS1, IS2 деп арматураның көлденең қима аудандары көрсетілген. Бұл жерде мына слайдта көрсетіліп болған арматураны табу үшін осындай үстіне біріншінде түсетін жүктеме күштерді анықтаудың нәтижесінде арматураның көлденең қима өлшемдері мынандай формуламен анықталады. Бұл жерде эмпирикалық формула арқылы арматураның көлденең қима аудандары есептелінеді. Мынау астында сыртқы жүктеме күшінің нәтижесінде пайдаланған мынау момент 1, 2, 3, 4, 5, 6 мәндері есептелініп жасалынады. Мына жерде көрсетіліп қойғандай, әр моментті өзінің арматуралау ауданы мен беріктік көрсеткіштерін көбейту арқылы жасалынатын көрсетілген. Бұған қатысты мына жаңағы алғашқысында көрсетілген есептеу жолдарында мына мәліметтер қолданылады. Бұл мәліметтерді есептеудің жүйесі мына осы кесте арқылы жасалынады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.